Қайырлы кеш қымбатты көрермен, Мейрамгүл Мәдәлі әдеттегідей өздеріңізбен бірге. Жаңа талап, қандай емханалар қаражаттан қағылмақ? Бүгін дәл осы мәселені талқыламақпыз. Студиямыздың қонағы Ілияс Мұхамеджан мырза. Қош келдіңіз. Студиямызға әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры коммерциялық емес акционерлік қоғам төрағасының орынбасары. Дұрыс таныстырдым, иә? Әрине, дұрыс. Біріншіден өзіңізге алғыс айтқым келеді осы студиямызға келгеніңізге. Өйткені бұл қорға қатысты біздің де, біздің көрермендеріміздің де сұрағы өте көп. Ya, sonduktan özünüzge na aşık sohbatka kelgeniniz üçün rahmet aytam. Öйткені bul sohbatka әсіресе қордан, ya, tağı da başka yerlerden azamattarın kelu qiyin. Aşıktık üçün rahmet. Alğaşqı sawal. Ya, jaña biz bastağanda aittık. Jaña talap boladı jäne emxanalar qarajattan qağılu mümkün degen akhbarat çıktı. Bul qanşalıqta ras? Сұрағыңыз өте орынды. Мәселе, қай емхана қаражаттан тыс қалады, я болмаса, халыққа көмек жете ме деген екі сұрақ. Иә. Yeah. Былайшылқаңызда сіздің қойып отқан сұрағыңыз тек жеке кәсіпкерлердің позициясын ғана көрсетеді. Mm. Мәселен, 10 мың халықтан аз тіркелген емханалар қаражат түспейді дегеннен олар шулайды. Иә. Yeah. Ал біз бұл сұрақты халыққа дені дұрыс, сапалы қабілеті жоғары дәрігердің көмегі жете ме деген тұрғыдан қараймыз. Сондықтан қазір ол мекемелер мемлекеттік тапсырыстан қалады, я болмаса қаржыландыру болмайды деген дұрыс емес. Қазіргі таңда осы қағида талқыланып, соның ішінде медициналық қауымдастығымен, атамекен жаңағы кәсіпкерлер палатасы. Кәсіпкерлер палатасымен талқыланып, бұл норманы қазір тоқтатып, шегердік. Және де қазіргі таңда халыққа көмек көрсету үшін кем дегенде ең болмаса 1500 халқы бар медициналық желіде тіркелген амбулатория деңгейінде халқы болу керек деген қағида негіздеп жатырмыз. Оның себебі неде? Себебі неде? Біріншіден үлкен емханада тіркелген азаматтар мен кішігірім осында емханада тіркелген азаматтың арасында айырмашылық болмау керек. Екеуі де бірдей сапалы қолжетімді көмек алу керек. Ал енді кішкентай мынадай осындай халқы аз емханаларда тиісті маман бар ма? Я болмаса осы тиісті маманға жіберуге мүмкіндіктер бола ма деген оймен біз осы қағиданы қарастырдық. Қараңыз, егер де үлкен емханаларда өздерінің тарапында кардиолог, эндокринолог, уролог сияқты мамандары болса, кішкентай емханаларда, мәселен 1500 халқы бар емханада ондай маман жоқ. Ол кішкентай емханалары тек жалпы санаттағы дәрігер, учаскелік дәрігер ғана бар. Және оның қосымша өзінің 3 мейірбикесі бар дейік. Осы 4 адам, бір дәрігер, 3 мейірбике өзінің емханасына тіркелген азаматтарға толыққанды көмек көрсете ала ма? Сонымен қатар оның екінші жағы да бар ғой. Осы емхана, кішкентай емхананың қызметкерлеріне мемлекет тарапынан берілетін қаражат жете ме? Егер де халықтың саны аз болса, өйткені өздеріңізге мәлім, әр емхана халық санына, тіркелген халық санына әр адам басына шағып қаражат береді. Не ғұрлым саны, адам саны көп болса, со ғұрлым ақшалар көп болады. Бірақ осыны ескере отырып, біздің ұсыныстарды бизнес қауымдастығы баста көзбен қарады. Оны бизнесті сақтандыру жүйесінен немесе мемлекеттік қаржыландыру жүйесінен кішкентай емханаларды итеріп шығару деген көзқараспен қарады. Біздің ойымыз ода емес. Біздің ойымыз ең бастысы, кез келген адам өзінің тұрғылықты тұратын жерінде емханасында толыққанды көмек алу. Осы жерде бір нәрсені нақтылай кетейінші. Бізде мысалы көрермендердің тарапынан әлі күнге дейін келетін сұрақтар, иә, жаңа сіз айтып өткен емханалардың ішіне жеке емханалар кіреді ғой, иә? Жеке енді кәсіп иелері кіреді, дұрыс қой. Енді осы жерде тағы бір сауал. Мысалы, жаңа сіз айттыңыз, 1500 тіркелген адамы бар емхана. Сонда сіздер сол тіркелген әр адамның басына қарай ақша төлейсіздер ме? Әлде нақты ем алған азаматтардың санына байланысты? Сұрағыңыз түсінікті. Иә. Қазіргі таңда заңды бекітілген заңнамаға сәйкес, иә, әр емхана тіркелген азаматтар үшін ай сайын ақша алып тұрады. Қанша көлемде? Шамамен 1800-2000 теңгенің арасында. Бір адамға ай сайын. Осыған осыны ескере отырып, мәселен сол 1700 болсын, 10000 адам болсын, бәрібір бәріне ақша беріледі. Бірақ осы көмекке барлық 10000 адам, я болмаса 1700 адам жүгінбейді ғой. Арасында сау азаматтар бар, арасында балалар бар, ауырмайтындар бар, уақыты жоқ, жеке емханаға барам дегендер де бар. Сондықтан тек
көмекке жүгінген адамдарға ғана төрейтін болсақ, онда әрине медициналық мекемелердің қаржылық жағдайы күрт нашарлайды. Сондықтан заңды түрде, енді орысшасы подушевой дейді, әр адам басына шаққан төлем. Мысалы, білім беру саласында да әр қаржыландыру, әр мектепке баратын оқушыға бөлінеді. Жоқ, ол дұрыс, қараңыз. Мектепке баратын оқушыға бөлінеді, өйткені ол оқушы барады, шынымен мектепке барады және қызмет алады. Ал енді сіздердің жағдайда, жаңа 1500 адамның бір айда кем дегенде енді бір 200 барар дейік, иә? Кейбіреулерде мүмкін 1000 баратын шығар. Бірақ бәрібір де пайдаланбайды ғой. Мен сұрап отырғаным, мысалы қараңыз. Мүмкін қазіргі медициналық қызметтің сапасының нашарлығы дәл осы адамның тіркелген азаматтардың санына қарай ақшаның бөлінуі шығар. Нақты қызмет көрсету маңызды емес болып тұр да бұл жерде. Бұл жерде қанша адамды тіркеп қоясың, сол сонша адамға ақша аласың, байып отырасың. Мысалы. Сіздің сұрағыңыз өте Атамекен бизнес канал болғандықтан өте. Біз Атамекен кәсіпкерлер палатасына ешқандай қатысымыз жоқ. Жоқ, мен сіздің каналыңыздың атын айтып отырмын. Атамекен бизнес. Бизнес жағынан қарап жатырмын. Мен керісінше қазір бизнес жағын емес, керісінше тұтынушылардың жағдайын айтып отырмын. Менің ойымды бір сыпыра тыңдасаңыз, мен сізге түсіндіремін. Мәселен, өкінішке қарай көпшіліктің ойы қаржыландырудың салдарынан медициналық көмектің сапасы нашар дейді. Біздің ойымызша бірінші медициналық көмектің сапасы жақсы болу керек, және сол сапасына сай қаржыландыру болу керек. Дұрыс. Бұл екі, мен сізді қолдаймын. Екі жаңағы бір-біріне сәйкес келмесе де қарамаға шықпайтын екі қағида. Бірақ адам басына шағып жоспарлау және адам басына шағып төлеу ол кешіріңіз, ол сол емханалардың қаржылық тұрақтылығына көмек береді. Мәселе ол өзінің тіркелген азаматтарды емдеу, емдемеуде емес. Ең негізгі емхананың мақсаты ол профилактика, алдын алу. Осы 1700 адамды алақандай қолына ұстап, әр қайсын аты жөнімен білгіде мүмкіндік бар. Оның ішінде 1700 ішінде айтарлық 300 адамы диспансерлік бақылауда болатын созымалы аурулары бар азаматтар. Оларға уақытылы дәрісін беріп тұруға. Я болмаса тиісті өздерінің заң бойынша тиісті зерттеулер, анализ өтуге мүмкіндік бар. Соның бәрін реттеу керек. Оның ауырып, мынау күрт жағдай нашарлаған кезде дәрігерге бару дұрыс емес. Біздің халықтың бір өз ерекшелігі, обай қойшы деп жаңа жүре береміз. Сонымен жанымыз ашып бүйірімізден шыққан кезде дәрігерге жүгіреміз. Ол дұрыс емес. Ол да біздің дәрігерлердің кішігірім толыққанды көмек көрсетпеудің салдарынан. Өз дәрігер, участкілі дәрігер, өзінің участкісіндегі 1500 адам болсын, соны өзі аты жөнімен, ауруларымен жіктеп, мәселен, сәрсенбі күні, сәтті күн ғой, біздің аяқ ауыр азаматшылар келсін деп, таңғы сағат 8-ден 12-ге дейін тек осы азаматшылармен жұмыс істесе. Ал дүйсенбі күні қарт қариялы ақсақалдарды таңғы 8-ден емес 7-ден қабылдаса, я болмаса керекті тапсыратын анализдерін онда жауып ұстамай күндізгі 2-ге дейін қабылдаса, ақсақалдар болсын, халық болсын, оған риза бола ма? Бұның барлығы қаржыландырудың есесінде емес. Бұның барлығы жұмысты дұрыс оңтайлау, жұмысты дұрыс жасау және де өзінің тіркелген халықпен жұмыс істеу қатынаста болу. Жақсы, түсіндім, ойыңызды түсіндім. Енді қараңызшы, жаңа сіз айтып отырған қариялар, сіз айтып отырған жүкті әйел аналар, иә, мысалы, жалпы азаматтар, оның ішінде кәсіпкерлер де сіз айтып отырған тұтынушылар ғой. Қалай ойлайсыз, халық риза ма қазір мәмстің ақшасын төлеп отыр, бірақ содан мәмске ақша төлеу жаңағы бізден жұмсалатын, әр азаматтан жұмсалатын қаржы қаражат көбейді, бірақ сол денсаулық сақтау саласына саласын ұсынатын қызметтері сапасы артты ма? Қалай ойлайсыз? Өте орынды сұрақ, Мирагүл ханым. Ең бастысы бұл сұрақты қарастырған кезде мәмс жүйесі наразылық неден болады деген сияқты. Иә, неден болады? Айтыңыз. Біріншіден, мәмс жүйесі мен денсаулық сақтау жүйесінің сапасы бұл бірлесе отырған проблема, бірақ осы көмекті көрсететін мекемелердің сапасына қарау керек. Мәселе сода. Қараңыз. Өзіңіз айтқандай, кейбір халық мен мәмс төлеймін, маған неліктен сапалы көмек көрсетпейді деген сұрақ. Енді бұл 2-3 деңгейлі сұрақ. Бірінші деңгей, ең жоғары деңгей, ол денсаулық сақтау министрлігі өз тарапынан тиісті қағидалар шығарады, стандарт жазады, жаңа көмектің түрлерін реттейтін құжат шығарады. Жергілікті билік пен бас дәрігер сол құжаттарға, заңнамаға сәйкес медициналық көмекті ұйымдастыру керек.
Мен айтқаны жаңағы дәрігер уақытылы қарау керек, керекті тиісті анализдерін жасау керек, талдау жасау керек, ультрадыбыстық зерттеу жасау керек деген өзінің негізгі мақсатын орындау керек. Ол медициналық көмекті ұйымдастыру. Мәмс жүйесі қордың мақсаты сол мекемелерге жүгінген халықтың көмегі үшін қаржы төлеу. Медицинаның сапасына біз жауап бермейміз дейсіз ғой. Жоқ, мәселе сапасына жауап беруге біз де қашпаймыз. Біз медициналық көмектің сапасы емес, көлеміне ақшалай түрде қаржыландыру есесінен көмектесеміз. Ал медициналық көмекті көрсететін біздің медициналық қызметкерлер, сол медициналық қызметкер, сол қызметкердің басшылары медициналық көмекті ұйымдастыру керек. Біздің мақсатымыз сода, оларды қаржыландыру, олардың мақсаты тиісті көмекті ұйымдастырып көрсету. Кім кінәлі сонда бұл сапаның жақсармай отырғанына? Қаржы алып отыр, бірақ сапа жақсармай отыр. Қазақтың керемет сөзі ғой, кім кінәлі? Кінәлін зи беретін болсақ, шаша қарады. Мәселе кім кінәлі емес, қалай осы жағдайды өзгерту. Бұл түбегейлі шығар. Сонымен қатар... Жоқ, қорда мүдделі болу керек қой енді осыны өзгертуге, дұрыс па? Қордың мүддесі неде? Берілген қаражатты үнемдеп халыққа медициналық мекемелерге жеткізу. Сонымен қатар шектелген қаржылық лимит арасында, мәселен, бізге берілетін қаражат шексіз емес қой, онда шегі бар. Сол берілген қаражатының көлемінде біз медициналық мекемелерді қаржыландырамыз, ал олардың мақсаты сапалы, саналы, сипаты дұрыс нәтижесі бар көмек көрсету керек. Жаңа қаржы дедіңіз. Осы жағдайды өзгерту үшін бәріміздің дәрігерлердің санасы мен сапасын жоғарылату керек. Ал бізге әрине кейбір қаржылық инструменттерді өзгертіп, бәленше, я болмаса, осы қаржыландыру жүйесінің өзгерісін талап етуіміз керек. Енді қараңызшы, жаңа қаржыға ғана жауап береміз деп отырсыз ғой. Сіздердің өздеріңіз берген мәліметті егер дұрыс емес болса айтасыз, иә, мысалы, 700 миллиардқа жуық қаражат осы мәмс қорынан пандемиямен күрес үшін жұмсалып кетті деп сіздер дұрыс қой, иә? Тағы да басқа, мысалы, мемлекеттік бюджеттен төлейтін жарналар қысқартылып тасталды деп сіздер. Сөйтіп осылай-осылай келтіресіздер де, және 2024 жылдың өзінде 275 миллиард теңгені Қаржы министрлігі мәмс қорына, яғни біздің азаматтардың емделуіне аудармай отыр деп сіздер. Сіздерде қаражат жетпей жатыр ма сонда қазір? Бұны айтқан біз емес, бұны айтқан Аймағамбетов мырза. Өзіңіз естісеңіз, бүгін мемлекеттік, бүгін үкімет сағатында мәжілісте бұл сұрақты көтерген. Бұл қаржыны, я болмаса бір көмекті... Бұған келісесіздер ме енді бұл ақпаратпен? Әрине, әрине. Біз келісіміз бірінші неден? Келісім неген беремін, неге береміз? Біріншіден, әрине өкінішке қарай, біз толыққанды қаржыландыруды ала алмай жатырмыз. Ол тек мемлекет тарапынан беретін қаржы емес. Ол біздің мемлекеттің азаматтардың сана сезіміне қарасты. Өзінің міндетті жарналарын төлемеу. Оны неліктен ескермейміз. Біздің заңнамамызға, конституциямызға қарай әрқайсымыздың құқымыз бар. Біз осындай сөз айтуға, я болмаса сұрақ қойға құқымыз бар деп, бәріміз кеудеміз соғамыз. Бірақ құқықтан кейінгі сұрақты неліктен ешкім ескермейді, оның міндетіміз. Неге міндетін орындамайды дейсіз азаматтар? Әр азамат, осы елдің азаматы міндетті түрде өзінің салықтары мен жарналарын төлетіп тұратын болса, біздің қорға толыққанды қаржы келер ме? Келеді. Сенім болса төлейтін еді ғой, сенім. Мәселе сенім жоқ қой, сенім жоқ. Мәселе сенімде, сенімнің жетіспеушілігі де бар. Оны да түсінеміз. Бірақ, мәселен, енді Мейрамгүл, былай қарасаңыз, әр азамат, мысалы, өзінің көлік болсын, басқа да бір кредиттері болсын, уақытылы төлеп тұрады. Өйткені салықтарын төлейді. Төлемейтін болса, банктегі өзінің карталарында, шоттарында жауып тастайды. Бұғаттап тастайды. Бұғаттап тастайды. Одан қорықпаймыз, одан қорқамыз. Ол болса төлеп тұрайық деп. Неліктен міндетті жарналарды төлемейміз. Бірақ көмекке жүгінген кезде талап қоямыз. Ойбай, бізге жасаңдар деп. Осы мәселені ескеру керек. Сонымен қатар халықтың сұранысы дейді. Халықтың сұранысы тек көмектен ғана емес, көмектің сапасы емес, сол көмектің көлемінде. Кейбір азаматтар келіп, мен жарна төлеймін, маған томография жасаңдар, маған МРТ жасаңдар. Оған көрсеткіш жоқ болса, дәрігер біз сізге шағымданамыз деп дәрігерге де шап береді. Сондықтан бұл өте маңызды нәрсе. Медициналық көмек тек дәрігердің тағайындауымен ғана жасалатын көмек. Өз еркіммен, өзіңе өзі МРТ немесе томография тағайындайтын азаматтарға айтарым. Ол дұрыс емес. Ең бірінші сіз баратыныңыз дәрігер.
Дәрігер алдынан өтіп, дәрігердің кеңесін алғаннан кейін ғана сізге тиісті көмектің көлемі бекітіледі. Ал мен жарна төлеймін, маған МРТ жасаңдар, я болмаса мені шетелге жіберіңдер деген сауал дұрыс емес. Енді сіз қордың төрағасының орынбасары болғаннан кейін, сізге қоюға болады деп есептеймін бұл сұрақты, иә? Сіздің айлық жалақыңыз егер құпия болмаса, бұл өткені бұл міндетті әлеуметтік сақтандыру мемлекеттік қоры, дұрыс қой, иә? Әр қайсымыздың жарнамыздан жиналатын. Сондықтан меніңше бұл сұрақ артық емес. Артық емес, ол Мейрамгүл. Мен сіздің каналыңызға алғаш рет келіп тұрған жоқ, сондықтан бұл сұрақты қоятыңызды білем. Барлық журналистер сұрайды, бірақ бір түсіндіретін жағдай бар. Біздің жалақымызбен, біздің қордың филиалдары болсын, орталық аппарат болсын, оның жаңағы ғимараттарының арендасы жаңағы, біздің жалақы жарналардан жиналмайды. Оны ескеріңіз. Жұмсалмайды деген. Оған жұмсалмайды. Қайдан жұмсалады? Ең негізгі қателік. Көбісі әсіресе бір жүйеге жағымсыз ойлары бар, өзіңіз әріптестеріңізде бар, кейбір азаматтар бар, біздің жарналар үшін бұлар миллиондаған ақша алады деп. Ол жалған. Біздің жалақымыз осы ұлттық банкта жиналған барлық жарналардың процентінен мемлекет үкімет бекіткен арнайы процент бар. Сол біз өзіміз бекітпейміз, оны бақандай үкімет бекітеді. Және сол бекітілген көлем, ақша көлемі арасында біздің жалақы да 20 филиалда жұмыс істейді. Ал менің тіке жалақыма келетін болсаңыз, менің жалақым 900 мың теңге. Одан құпия жасап, я болмаса басқа да бір жалған ақпарат айтатын жағдай жоқ. Сіз депутаттардан көп алады екенсіз ғой. Бәлкім, біздің осындай қаржылық болмаса акционерлік қоғамдардың арасында біздің қордың жалақы деңгейі едәуір төмен. Сонымен қатар, мысалы, біз басқарма төрағасының орынбасары болғандықтан бізге ешқандай үстемақы, премия деген сияқтылар төленбейді. Енді өзіңіз санап қарасаңыз, басқа мемлекеттік емес квази-госсекторында жұмыс істейтін акционерлік қоғамдардың жалақысы біздің жалақыдан бірнеше есе жоғары деп ойлаймын. Және де осы халықтың ақшасына жауап беретін 2,5 триллион теңге жауапты азаматтардың да өзінің жауапкершілігіне сай жалақысы да болу керек деп ойлаймын. Өзім дәрігер ретінде жұмыс істеген кезде 900-нан кем емес жалақы алатынмын. Түсінікті, жауабыңыз қабылданды. Қазірде дәрігерлер, жоғары санатты дәрігерлер, өзінің мамандығын жіті білетін азаматтар 1 миллионнан да артық жалақы алып жатыр. Оны да ескеру керек. Жақсы, Ильяс мырза, соңғы сауал. Жаңа сіз айтып қалдыңыз ғой, осы жарнаны төлемеген азаматтар үшін ешқандай бір шаралар жоқ дедіңіз, иә? Мысалы, бұғаттау, шотын бұғаттау деген сияқты. Жақында бір ақпарат пайда болды. Жарнаны уақытында төлемеген азаматтардың көлік жүргізу куәлігінен айыру туралы. Бұл рас па, өтірік па? Бұл ақпаратыңыз рас емес, өтірік емес. Бұл ақпарат бүгін министр айтқан. Негізі бұл қағиданы қазір мемлекеттік органдармен, сонымен қатар бизнес қауымдастығымен талқылап жатыр. Бұл ұсыныс па? Бұл ұсыныс ретінде. Неліктен? Мысалы, шетелде, Германия болсын, басқа да озық елдерде осындай көлік куәлігін алар кезде оларды міндетті түрде сақтандыру полисін сұрайды. Өйткені енді біздің елде басқа елден өзгешілігі жоқ шығар. Біздің жолдың сапасын ескеретін болсақ, бізде де жол апаттарының көлемі де жиілігі де жоғары. Және де сол апатқа ұшыраған азаматтардың денсаулығына зиян келген кезде мәмс жүйесінде қаражат жұмсалады. Сондықтан бұның да осы шараның да орны бар шығар деген оймен біз қазір таңда денсаулық сақтау министрлігі сонымен қатар құзыретті органдармен бұл шараны талқылап жатырмыз. Өйткені әр істің, әр ойдың түбегейлі мәселесі қосымша қаражат табу емес. Сол құдай сақтасын апатқа ұшыраған жүргізушіге толыққанды көмек көрсету. Жақсы, ойыңыз түсінікті, көп рахмет. Ойымыз осындай. Иә, түсінікті, көп рахмет. Студиямызға келіп, жаңа бағдарламаның басында да айтып өттім, ашық сұхбатқа келдіңіз деп, сол ашық сұхбатқа келіп, ашық жауап бергеніңіз үшін рахмет айтам. Рахмет. Көп рахмет. Сізге рахмет. Ардақты ағайын, дәл осы бағдарлама арнаның YouTube желісінде жүктеледі. Сол бағдарламаны көргеннен кейін міндетті түрде, міндетті әлеуметтік сақтандыру жарнасына байланысты өз ойларыңызды және төлемеген азаматтардың
Azamattarda көлік жүргізуші куәлігінен айыру туралы ұсынысқа қатысты ойларыңызды білдіріп, комментарий жазсаңыздар болады. Келесі кездескенше аман болыңыздар.